Қыздар, яғни сіздерді құттықтаймын. Жүктіліктің бірінші триместріне не кіреді? Бірінші аптасынан, яғни менструальдық циклдың бірінші күнінен бастап санайды, қазіргі акушерлік календар бойынша, және де 13-ші аптаға дейін. Бұл апталарда қандай өзгерістер болып жатыр, сіздерге мен соны тоқталап өтемін. Бұл кезде көбінесе баланың ең бірінші дамып жатқан кезі, барлық ағзасының дамып жатқан күрт өзгерістер болып жатыр. Әйел ағзасында да гормональдық өзгерістер болып жатыр. Ұрығымызда да тез дамып жатыр. Ми жүйесі, нерв жүйесі, ағзалары барлығы өсіп жатқан кезі. Бұл кезде сіздерге витаминдер қабылдау керек. Қандайын барлық видеода айтып өтемін. Және де бұл периодта сіздерге ешқандай қобалжудың қажет жоқ. Өйткені бала дамып жатыр, барлығын бала сезеді. Және де бұл кезде сіздерге вирустық инфекциялармен ауруға болмайды. Өйткені тағы да қайталап айтамын, осы бірінші триместр өте жауапты кезең. Өйткені сіздер балаға жауап бересіздер, болашақ балаға жауап бересіздер. Сондықтан сіздерге барлық жұмыстарыңызды артқа қойып, тек өзіңіздің жүктілігіңізді ойлауыңыз керек. Ал кеттік, бірінші триместрде қандай өзгерістер болады екен? Ал енді біз жүктіліктің 5-ші аптасына кеп жеттік. Сіздерді құттықтаймын. 5-ші апта дегеніміз, бұл деген эмбрион, бұл күнжіт тұқымының көлеміне жетті. Ол дегеніміз эмбрионымыз өсіп қалды деген сөз. Барлық жүйелері өсіп, дамып жатқан кезі. Осы кезде жүктілі әйел диетаны бақылап, жалпы өзіне өте қатты қарау керек. Өйткені ішіндегі ұрық жақсы дамып жатыр деген. Ол комплексті витаминдер, фолий қышқылын ішу керек әйел міндетті түрде. Және бұл дегеніміз ол болашақ баланың нерв жүйесінің түтігіне, жалпы оның дамуына қатысады бұл витамин. Сондықтан бұл витаминді көп аналарға ішсін деп міндеттейді гинекологтар. Жалпы әйелдің әрине темекі шегуін тоқтату керек. Ондай болатын болса, оны айтып өту керек. Бұл кезде жалпы ұрығымыз дамып жатқандықтан бұл темекі шегу немесе алкоголь ішу, оны тоқтату керек. Өйткені 5-ші аптада бұл кезде әйел енді біліп жатады өзінің жүкті екенін. Сондықтан менструальдық цикл тоқтады, 1 апта болды тоқтағанына. Сондықтан әйел өзіне қарай бастайды. Мен жүкті емеспін ба деген ой келеді 5-ші аптада. 5-ші аптада көбінесе әйелдер біліп жатады. Сондықтан білген бастан алкогольді, темекіні, жалпы басқа аурудан егер мүмкін дәрі-дәрмектер алып жатсаңыздар, оның бәрін тоқтату керек. Өйткені бұның бәрі сіз не жесеңіз, барлығы қан арқылы ұрыққа барады. Жалпы 5-ші аптамызда және де әйелде психоэмоционалдық жағдайы өте, қалай айтсам болады, қатты өзгерістерге ұшырайды. Бұл көңіл күйі, жалпы болашақ ананың ерекше жағдайы, өзінің гормондардың өзгеріп жатыр ғой. Әйелде бұл кезде өте гормондық фон қатты өзгерістерге ұшырап жатады. Бұл кезде көңіл күйі бір түседі, бір күледі, бір жылап алуы мүмкін. Әйел сонда эмоционалдық күйде жүреді. Кейбір әйелдер болады, ешқандай белгілер бермейді. Бұрында қалай болды, солай болып жүре береді. Ол әркімнің өзінің ағзасына байланысты. 5-ші аптаға жалпы шаршағыштық болуы мүмкін. Жалпы әйелде көбінесе бұл кезде жалпы ұрықтың дамуына байланысты матка шамалы өзінің размерін үлкейтеді. Бұл өйткені маткаға бұрынғыдан көп қан айналым жүріп жатыр. Барлық қан айналым орталықтанып, баланы қамтуға барлығы орталықтанады. Сондықтан маткамыз қамданып тұрғандықтан шамалы жалпы зәріміздің
қуығымызға басып тұрады. Сондықтан әйел көбінесе кіші дәретті көп жиі болып кетеді бұл аптада. Жалпы бұл көбінесе 20 аптаға дейін созылады алдыңғы. Өйткені бұл жерде бала өскен сайын жаңа қуықты басады. Сондықтан әйел көбінесе көп рет кіші дәретке баратын. Сондықтан бас аурулары болуы мүмкін бұл жағдайда, бұл кезде басылады. Енді иіс және дәмге сезімталдық басылады әйелдерде. Бұл кезде иіске сезімталдық дегеніміз бұл әйелде жиі құсулар болуы мүмкін, токсикоз басталады. Кейбір әйелдерде мүлдем болмайды, кейбір әйелдерде болады. Көбінесе токсикоздың белгілері азанға қарай болады. Азанда әйел егер тамақтанбаса, аш қарынға көбінесе құсқысы келеді, бас айналулар болуы мүмкін, өзінің бір сезімдері болуы мүмкін, неше түрлі иіске, белгілі бір иістерді ұнатпауы мүмкін, әртүрлі гормоналдық фон өзгереді. Әйелінде барлық жаңағы белгілері басталады жүктіліктің. Және де сіздерге айтып кететін нәрсе, 5 аптада бұл ұрықтың енді дамып жатқан кезі. Бұл кезде жалпы бірінші триместрде баланың түсік болуы өте жоғары процентте, жоғары пайызда. Яғни 12 аптаға дейін, бірінші триместр дегеніміз 12-ші аптаға дейін баланың түсік болып түсіп қалуы, немесе әртүрлі стресстерге байланысты, жұмыс істеуіне байланысты, әйелдің гормоналдық фондарына байланысты, әйелдің эмоционалдық жағдайларына байланысты түсіктер болуы мүмкін. Оның белгілері қалай? Оны алдын алуға болады әрине. Егер әйел тез арада дәрігерге көрінетін болса, оның белгілері, егер астыңыздан қан бөліністер болса, немесе қоңыр бөліністер болса, немесе ішіңіз қатты тартып, астыға тартып ауыратын болса, және де қатты немесе бір жақ бөлігі, маткаңыздың бір жақ бөлігі, немесе жұмыртқа жасушаларының жұмыртқаңыздың ауыратын бір жақ бөлігі ауыратын болса, ол дегеніміз жаңағы түтікшеде эмбрионның дамып жатыр, яғни жатырға жетпеді деген белгілер де болуы мүмкін. Сондықтан ондай белгілер болған кезде міндетті түрде жалпы гинекологыңызға звондайсыз, немесе оған хабар бересіз, өзіңіз барасыз, немесе жедел жәрдем шақыруыңыз керек. Және де бұл кезде баланы қалай білуге болады? Қай жерде тұрғанын, түтікшеде ма, немесе жатырға түсті ма, ол кезде баланы УЗИ аппарат арқылы жақсы білуге болады. Бұл кезде УЗИ аппараты баланың эмбрионды көрсетеді. Эмбрионның бұл кезде жүрегін соғысында көруге болады 5 аптада. Бұл кезде жүрегі баланың көбінесе соғады. 5-6 аптада соға бастайды, қан айналым жүйесі дами бастайды. Сондықтан бұл кезде 5 аптада жалпы эмбрионның жүрегін соғысын білуге болады. Сонымен 5 аптаның мен сіздерге барлығын айтып өттім. Баланың қан тамыры пайда болды, жүрегінің бірінші соғыстары пайда болды. Егер 5 аптада жүрегі соқпаса, уайымдамаңыздар, одан кейін де соғуы мүмкін. Баланың жүрегінің қашан дамуына байланысты. Әрине 6 аптада да жүрегі соғып кетуі мүмкін. Баланың бауыры, ұйқы безі, ішектің пайда болатын болашақ жасушалары құрылып жатыр. Болашақта олар миға айналады, болашақта жүйке жүйесі дамиды, эктодермадан барлығы дамып жатыр. Сондықтан өзіңізге қатты қараңыздар, баланың дамып жатқан кезі. Сондықтан бұл кезде ауруға болмайды, психоэмоциональдық жағдайларыңызда жақсы болу керек. Сондықтан келесі видеода сіздерге 6 аптада қандай өзгерістер болатынын барлығын айтып беремін. Егер қызық болса, мен каналыма жазылыңыздар. Бұл жүктілік күнтізбесі.